Жинақталған зейнетақы қаражатының мерзімінен бұрын пайдалануға болатын мөлшерін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры мобильді қосымшасының жаңа нұсқасы арқылы білуге болады. Ол үшін смартфонда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры қосымшасын ашамыз. Логин, құпия сөз немесе ЭЦК арқылы жеке кабинетке кіреміз. Жеке кабинетте жинақтар жайлы толық ақпарат көрсетілген. Мұнда түсімдер мен инвестициялық табыстан тұратын зейнетақы жинақтарының толық сомасын білуге болады. Сонымен қатар жас мөлшеріне қарай ең төменгі жеткіліктік шегін, ең төменгі жеткілік шегінен асатын жинақ сомасын, жеке табыс салығын бір рет бір жола ұстап қалған кезде алуға қол жетімді жинақ сомасын немесе салық ұстап қалу кейінге қалдырылған кезде алуға қол жетімді жинақ сомасын білуге болады. Жеке кабинетте сіз зейнетақы жинақтары туралы мәлімет пен электрондық үзінді көшірмені ала аласыз. Ал қызметтер бөлімінде белгілі кезең үшін үзінді көшірмені қалыптастыруға болады. Егер сіз зейнетақы жинақтарын мерзімінен бұрын пайдалану туралы шешім қабылдаған болсаңыз, онда уәкілетті операторға хабарласқаныңыз жөн. Толық ақпарат бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры сайтындағы жаңалықтар бөлімінде жарияланады.